Дәріс 7. Менеджмент басқару жүйесінің қызмет түрі ретінде. Жоспар бойынша қарастырылатын сұрақтар ол менеджменттің мәні, менеджменттің әр түрлілігі, және де менеджерлік қызмет пен оның тиімділігін жіктеу. Жалпы менеджмент кәсіпорынды ұйымдастырудың қағидалары туралы оның дамытудың стратегиясын болып табылады. Менеджментте басты нәрсе кез келген адамның құрылымдылығына жарайтын барша ортақ басқару қағидаларын іс жүргізу болып, және де оны анықтау болып табылады. Менеджмент тура мағынасында адамдарды басқару ұғымын білдіреді. Менеджменттің отаны болған ақшта корпоративтік бизнес пен мүлікке билік жүргізуді жүзеге асыру бойынша міндетті заңға сәйкес өз мойнына алатын тұлғаларын менеджер деп атайды. Менеджмент термині американдықтар үшін фирманың алға қойған мақсаттары, жол жеткізудегі материалдық және адамдық ресурстарды тиімді пайдалануы болып табылады. Менеджмент нарықтық экономиканың қажеттіліктері мен жағдайына толығырақ жауап бере алатын басқару типі болып табылады. Менеджмент еркін кәсіпкерлік, бәсекелестік, экономикалық мотивация жағдайларында туған нарықты басқарудың өзінше тұғырымдары рәсімдеуі болып табылады. Басқару типі ретінде менеджменттің негізгі белгіленген мынандай бір қағидалары бар. Біріншіден ол адам, оның қажеттілігі, мүдделері, себептері, құндылықтары. Екіншіден басқарудың тәсілі, қағидалары және әдістері. Үшіншіден менеджер қызмет арасындағы қарым-қатынас. Төртіншіден ұйымдардың ісіндегі менеджмент жағдайындағы өзгеруіне қарай және инновациялық типті ұйымдастыру. Бесіншіден ол менеджмент және де менеджердің жеке басына қойылатын талаптар. Техника мен жаңа технологиялық дамудың өндіріс ауқымды өсуіне байланысты ол менеджердің жұмыс жасау тәсілі. Менеджмент анықтамасы ол менеджердің қызметтің мазмұнын тікелей менеджерге байланысты. Басқару қызметтің әр түрлі саласындағы пайдаланатын менеджменттің іскерлігі болып табылады. Ішкі менеджмент ол ішкі мәселелердің басылымдығын айрықша көрсетуін бағытталған мәселе. Басымдықтар нақты жағдайлармен басқару стратегиясымен байланысты болып табылады. Менеджердің назар салуына оперативті, ахуалдық немесе тұрақты түрлерінде болып ықтимал. Ішкі менеджментті басқару бұл қызметтің бөлу үрдісіне пайда болатын басқарудың ең басты мәселесі болып табылады. Ұйымдық менеджмент ол ұйымның өкімді әдістермен, яғни тікелей басқарудың ауқымды қатынасқа ықпал ететін тәсілдер болып табылады. Ең бастысы, басты менеджменттегі туындайтын мәселе. Біріншісі ол мәселенің құрамы бойынша шешуге және нәтижені өз арада тікелей шешуіне байланысты болып табылады. Екінші тәсіл ол әлде қайда тиімді болмақ. Ол арнайы дайындықты қажет етеді. Өндірістік менеджменттердің типі, оның негізгі сипаты әлеуметтік менеджменттегі бір айырмашылығы ол басқару объектісінің ерекшелігі болып табылады. Яғни өндіріспен анықталады. Өндіріс бұл қандай да бір өнімнің немесе қызмет көрсетудің әр қашан дайындап отырады. Өндірістің басқару, адам қызметін басқару болып табылады. Менеджментте басты тұлға әдетте менеджер болып табылады. Оның зияткерлік, пысықтығы, кең тұжырымдама жасау білуі бәрі қажетті болып табылады. Көптеген менеджерлік жаңағы ептінділік, процедураларды байланысты жұмыс жасату, процестерді ығайту,
нығайту және де барлық мекемедегі болып жатқан іс-шараға қол жетімді көзқараста қарау мүмкін. Орта және жоғары буын менеджерлердің өзінің жұмыс уақытының көбін негізгі адамдармен байланыстырады. Әр қилы делдалдық әрекеттерге менеджердің қатысуы бар. Көбіне менеджменттің міндеті іс ретінде бизнестің материалдық қосалқы жүйесінің қызметі болып табылады. Өндірістік үрдістер күрделі түсінуі байланысты қызметкерлерге қойылатын талап күшейіп отыруы қажет. Қызметкердің тәрбиелік деңгейі асқан экономикалық прогресс жасау мүмкіндігі проблеманы шешу тарты болып табылады. Менеджмент бойынша капиталдық еңбек менеджер тұлғаларына табысты болып табылады. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.